екі жасқа толған әр бала мектепке дейінгі білім мекемелерімен толық қамтамасыз етілуі тиіс мұндай тапсырманы облыс басшысы жеңіс қасымбек жүктеген сондай ақ келер жылдан бастап балғындарды балабақшалармен қамтамасыз ету мәселесі өз шешімін табуы керек тілші тарқатады біздің ендігі міндетіміз қызметтік сапаны жақсартумен қатар 2 мен 6 жастағы балаларды толығымен қамтамасыз етуіміз керек биылғы жылы біз бұл көрсеткішті 80 пайызға орындаймыз деп ойлаймын алдағы екі жылда біз бұл көрсеткішті толығымен 100 пайызға жеткізуіміз керек қарағанды облысында балабақшаларға деген мемлекеттік тапсырыс мөлшері артпақ мұнан бөлек облыс басшысы мектепке дейінгі үйімдарды қаржыландыру мәселесін шешуді тапсырды бүгінгі таңда облысымыздың өңірлеріндегі мемлекеттік тапсырыс көлемі стандартқа сәйкес келмей отыр келесі жылы жан басына шаққанда қаржыландыру нормативін республикалық деңгейдің әдіснамасы мен мөлшеріне сәйкес келтіру үшін жол картасын әзірлеу жұмыстары тапсырылды мемлекеттік тапсырманы келер жылы толық орындауды тапсырамын жол картасы осы соңына дейін нақтылауымыз керек жезқазғанда білім сапасы барынша жаңдануы керек елімізде бір балаға әлеуметтік мемлекеттік тапсырыс мөлшері 27502 екі теңгеден 33380 теңгеге дейін қарастырылған қарағанды облысында бұл көрсеткіш төмендетілген қалаларда жиырма оннан теңгеден 25.1000 оннан бір теңгеге дейін болса ауылдарда он бүтін оннан төрт теңгеден 23.6000 оннан теңгеге дейін мемлекеттік тапсырыс көлемінің артуы аймақтағы мектепке дейінгі білім беру сапасын жақсартпақ мұнан бөлек облыс басшысы жеке балабақшалардың ашылуына кәсіпкерлерді тарту жұмыстарын жалғастыру қажет екендігін атап өтті айдын тонтайтегі рустам бараев наталья зайцев бесінші арна